Венесуэла мұнай мен мұнай өнімдері үшін доллармен есептесуден бас тартып отыр деп хабарлайды Fox Business. Ақыш санкцияларын айналып өтпек болған Венесуэланың мемлекеттік мұнай компаниясы да өз серіктестеріне евро мен өзге валюта түрлерінен есепшот ашатынын мәлімдеді. Ел президенті Мадуро да болашақта Венесуэланың басқа валюталарды қолданатынын жария етті. Венесуэла жаңа халықаралық төлем жүйесін енгізеді. Доллардан арылу үшін юань, иен, рупий секілді оңай конвертацияланатын валюталар пайдаланылады деп мәлімдеді Венесуэла президенті. Бұл мемлекет мұнай қорының көптігі жөнінен әлемдік деңгейде, бірақ шикізатты өндіру мөлшері әлі мардымсыз. Соңғы деректерге сүйенсек, мұнда тәулігіне 2 миллион баррель мұнай өндіріледі. Оның экспортталатын 1 миллионның басым бөлігі ақшқа аттандырылады. Құрама Штаттар Венесуэладан орташа есеппен күніне 725 мың баррель сатып алады екен. Венгриядағы Будапешт университетінің ғалымдары полярландырылған кристалдар бұлт бүркеген күннің қай жерде тұрғанын анықтауға көмектесетінін айтып отыр. Бұл жаңалық дат-археологы Торхильд Рамскоудың осындай күн түс бағдарын кезінде скандинавиялық теңізшілер қолданғаны туралы мәлімдемесін қуаттап отыр. Олар көктеңізде астрономиялық навигация жасау үшін осы тәсілді қолданыпты деп жазады Science Alert басылымы. Мұндай мөлдір минералдар сәулені сындыру құбылысын еселей алады. Осының көмегімен күннің қандай биікте тұрғанын және бағытын білуге болады. Тіпті күннің жүзін қалың бұлттар бүркесе де қажетті мәліметті еш кедергісіз алуға болады екен. Осы тәжірибелер кезінде Скандинавия теңізшілерінің бағыт сілтейтін минералдарды таңертең немесе түс ауа пайдаланғаны анықталды. Бұл кезде минералдардың сәулені анықтау қасиеті арта түседі екен деп жазады басылым. Өнер өрістеген сайын салынар тыйымда тоқталар емес. Бұл тартыс күні бүгінде бар. Өткен ғасырда Ұлыбританияда әйгілі Абба тобына тыйым салынды. Сондай ақ Германияда джазға жол жабық болса, кеңестер одағы рок музыкасын қабылдамады. Музыкаға тосқауыл қойған цензура тіпті көне Грекияда да болған екен. Осыдан 2600 жыл бұрын антикалық философ Платон мемлекет деп аталатын еңбегінде кемшіліксіз идеал қоғамда музыкаға орын жоқ екендігін жазады. Музыканы таратуға салынар тыйымды әдетте саяси себептермен байланыстыруға болады. Цензураның күшеюіне алкоголь, есірткі мен діни мәселелердің де ықпалы аз емес дейді фин жазушысы әрі жүргізуші Яке Ньюман. Жуырда қаламгердің тыйым салынған күйтабақтар деген кітабы жарыққа шықты. Мұнда ол соңғы 100 жылдың ішіндегі музыкалық цензураны қамтыған. КСРО Америка мен Германия секілді цензура Финляндияның мемлекеттік Иле телерадиокомпаниясында да бар. Әдепсіз сөздер мен моральдық құндылықтарға қайшы келетін туындыларды айтпағанның өзінде ән мәтініндегі мағынасы екіұшты сөздер де қатаң бақылауға алынған. Сонымен қатар мінсіз орындалмады деген желеу кеңінен қолданылыпты. Мен цензураның зиянды тұсымен қатар пайдалы жағында айтқым келеді. Мәселен, заң бұзғандардың туындыларына тыйым салынуы керек. Егер музыкант қылмыс жасап істі болса, оның әні қандай тамаша болса да тыйым салғызар едім дейді жазушы. Хайуандардың ішінде кашалоттың дауысы қатты шығады екен. Бұл дыбыс өзіндік диалект іспетті деп жазады Nature Communications. Ғалымдардың зерттеуінше киттердің дыбыстау мүшелері мінсіз емес. Олар өздеріне дейінгі буынның диалектілерін қабылдап, кейінге жалғастырады деп жазады Quartz басылымының тілшісі Дэвид Люссо. Бір қызығы, дыбыстауды үйренетін қабілетке ие жануар тек кашалот емес екен. Ұзақ уақыт бойы дельфин, афалиналарды мұхиттың әр түкпірінен мұқият бақылаған зерттеуші мынадай бір ерекшелік танытапты. Бұл жануарлар бірге ойнап, бірге жүзеді. Тіпті жемінде топтаса жүріп аулайды екен. Олардың қылығы да уақыт өткен сайын біртіндеп өзгерістерге ұшырап отырады. 20 жылдың зерттеу еңбегін қағазға түсірген Маурицио Кантор мен Хел Уайтхед есімді ғалымдар кашалоттың үйір-үйірге бөлініп тірлік ететінін жазады. Түрлі топқа жіктелген кашалоттар өздерінің балаларына тіл үйретеді. Хайуандардың арасында осындай көп деңгейлі қоғамның пайда болуы тіпті жануарлар арасында да мәдени байланыс бар екендігін білдіреді деп жазады басылым. Мәдени айырмашылық жүре бара пайда болады, әрі әлеуметтік байланыс процесі арқылы таралады.